Ертеде bir хан болыпты. Ол өте ақылды болыпты. Оның yerіндегі адамдар бейбітшілік пен татулықта өмір сүріпті. Bir күні хан данышпандарды отырысқа шақырыпты. Патшалығында адамдар жақсы өмір сүреді. Сол мені қуантады. Енді мен елімнің рәміздерін белгілейтін уақыт келді. Менің ойымша, судың тісі көк болу керек. Бұл мөлдір судың белгісі. Сусыз тіршілік жоқ. Су болмаса, жердің бетін қырға суық басады. Көгілдір түс, ол таза, асық аспанның белгісі. Аспан бұл көп адамда тұратын үйдің сатыры сияқты. Ол бәрімізге ортақ. Рахмет саған данышпан, мен темен келдесемін. Бұл көгілдір түс адам бойындағы әділдік пен адамдықтың белгісі. Мен ең күшті, ең ірі дала құсының бірімін. Бүркіттер өздерінің балапандарын қорғайды. Және биікке ұшып, алыстағының бәрін көреді. Бүркіт, мен сенімен келісемін. Сен халқымның күштілігі мен мықтылығы мен бергесісің. Сен тудың бір бергісі болуға лайықтысың. Сусыз әлемде өмір жоқ. Ендеше күнсізде жер бетінде тіршілік жоқ. Күн тіршілік иесі. О, хание, мен күні бойы жер бетін аралап жүремін. Менсіз жер бетіне тіршілік жоқ. О, құдіретті күннің көзі, сен қайда болсан да, бақыт та, қуаныш та сонда. Сен де тудан орын алуға лайықтысың. Ендеше осылай болсын. Көгілдір түстің ортасында күннің көзі жарқырап тұрсын. Күннің ортасында саңғап, қалықтап, бүркіт ұшсын. Ол бостандықтың белгісі, ал өрнек көл бұлтты халықтың бірлігі мен достығын рәміздесін. Осылай біздің мемлекетіміздің туып пайда болыпты. Bedeli махаббат қайрат екеулеп шымаралатқан денені